Биылғы жылдың басынан бері Қарағанды облысында интернет алаяқтыққа қатысты 2400-ге жуық факт тіркелді. 3-5 қараша аралығында облыс аумағында осы қылмыспен күреске арналған жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Хай-тек жедел алдын алу шарасы ақпараттық жүйелер саласындағы қылмыстарды анықтау, жолын кесу және ашуға бағытталған. Бұл күндері кибер қылмыспен күреске барлық полиция қызметкерлері жұмылдырылған. Учаскелік инспекторлар үйлерді аралап азаматтарға интернет алаяқтықтың түрлері туралы ескертіп ақпараттық буклеттер таратуда. Полицейлер студенттермен кездесіп алаяқтарға банк шоттарын ұсынған адамдарға қатысты қылмыстық кодекске енгізілген жаңа бапты түсіндіруде. Ішкі істер министрлігі Украинадан қазақстандықтарға қоңырау шалған 3 колл-орталықты анықтады. Қарағанды облысының полицейлері әлемнің кез келген нүктесінен жасалған қоңыраулардың Қазақстан нөмірлерінен келгендей болып көрінуін қамтамасыз ететін 9 құрылғыны тапқан. Егерде ұялы телефондарыңызға қандай да бір SMS-код келіп жатса, егерде курьерлік қызметтен, Қазпошта немесе жылу, электр, коммуналдық қызмет, сонымен қатар салық қызметінен деп хабарласатын болса, ешкімге SMS-кодты айтуға міндетті емес, яғни SMS-кодты телефон арқылы айтпауға болады. Егер де SMS-кодты айтып қойған жағдайда міндетті түрде 102 нөміріне хабарласу қажет. Яғни алаяқтар сіздерге осы SMS-кодты айтқанның салдарынан сіздердің атыңызға несие рәсімделіп жатыр десе де сенбей, сабырлық сақтап, суыққандылық дейді, суыққандылық сақтап 102 нөміріне хабарласу керек.